Соңғы жылдары Абай өңірінің экономикалық көрсеткіштері біршама жақсарды. Былтыр облыстағы өнеркәсіп өндірісінің көлемі 750 миллиард теңгеге жуықтаған. Дегенмен өңірде жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан өзекті мәселелер де жетерлік. Бүгінде Семей қаласының инфрақұрылымы әбден тозған. Жылу мәселесі өте өзекті. Білім, ауыл шаруашылығы салаларында да проблема бар. Өңірдің әлеуетін жақсарту үшін мемлекет басшысы облыс әкімдігіне нақты тапсырма берді. Қордаланған мәселелерді шешу жолдары қандай? Қазір бізбен Абай облысының әкімі Нұрлан Уранхаев байланысқа шықты. Нұрлан Телманұлы, кеш жарық. Президент Семейге сапарында үкіметпен бірлесіп облыс әкімдігіне жылу электр орталығын салу бойынша тапсырма берді. Орталықтың құрылысы қашан басталады? Осы сұрағымызға жауап берсеңіз. Қайырлы кеш. Жақында бізге Самұрық энерго акционерлік қоғамынан жұмыс тобы келіп, Абай облысы әкімдігінің сала басшыларымен кездесті. Аталған жұмыс тобы жылу электр орталығы салынатын жерді көріп танысты. Алдағы уақытта бірлескен жұмыстар жүргізілетін болады. Самұрық энерго акционерлік қоғамы біздегі жылу электр орталығының техникалық экономикалық негіздемесін қайта жасайтын болады. Құрылыс жұмыстары бір жарым жыл ішінде басталады деп үміттенемін. Рахмет, өңірде 9 мыңдай балаға орын жетпейді. Келешекте 11 мектеп салынбақ, бірақ мұның өзі жеткіліксіз көрінеді. Мәселе қалай шешіледі? Мектеп пен балабақша жетіспеушілігіне қатысты айтар болсақ, бізде 9 мыңға жуық балаға орын жетіспейді. 2025 жылға дейін Абай облысында 11 мектеп салынады. Ол 5 мыңнан аса оқушыны қамтиды. Қосымша 4 мың орынға оқу балаларға мектеп салынатын болады. Олар жобалау сметалық құжат дайын болғаннан кейін іске асырылады. Ал Семейдегі Ертіс арқылы өтетін екі көпірдің де жағдайы мәз емес. Қазір бір апаттық жағдайда, ал аспалы көпір қараусыз қалған. Қашан жөнделеді? Семейдің автокөлік көпірі 1964 жылы салынған. Жүргізген техникалық сараптама нәтижесі бойынша ол күрделі жөндеуден өткізуге жарамайды. Сондықтан қазір оның жанынан жаңа көпір салуды бастадық, ал ескі көпірмен жаяу жүргіншілер өтетін болады. Аспалы көпірге келсек, оның конструкциясы бірегей, ерекше. Биыл жапондық мамандар келіп, көпір жағдайымен танысты. Енді келесі жылы президент тапсырмасына сәйкес қаражат бөлінгеннен кейін қажет жөндеу жұмыстары басталады. Көп рахмет, бізбен тікелей байланысқа шығып сұрақтарымызға жауап берген Абай өңірінің әкімі Нұрлан Уранхаев болатын.